Kadro koyuveralım gelecek. Seseme verelim gelecek de kaç çok ettim abi. Maqul derimiz sağ olsun, amazlık olsun. Жаңағы енді бәріміз мұңға батып кетпейік. Байқап отырмыз қолда дұрыс отырмаймыз. Білмеймін, түсінбейміз біздің компания дұрыс сияқты кішкене оларда. Бәрі дұрыс қоғамдық соғыстар күліп ойнап отыр. Себебі негізі волнениеде болып жатыр да адам. 35 жыл көшпеген соғыста келген адам деп бір дейді. Бір қызықта бір-бірін танымай ауыр болып тұр. Енді бәріңізде жаңағы жүрсінді көптен жүрсін құдаша. Жүрсін құдаша, көптен кетіп болды сізді. Жаңағы жүрсін айтпақшы, бәрімізде жаңағы ата, әже болып жатырмыз. Содан кейін шығар енді кішкене бәрі серьезный болып жатқан біз. Әже болып қалдық, ата болып қалдық қой деп. Олай емес, кішкентай баяғы жас кезімізде естіп, мектептегі солай бір билеп, неғып. Садат апайымыз бізге келген кезде қандай еді, практикантты жаңа келген мұғалім болып келді, ой, өте әдемі. Садат апай өте мықты болды, себебі ол ешкім орнатпаған бірден әдемі орнатып берді. Садат апай, сізге мың рахмет. Осындай балдар жетістірдіңіз қыздарды. Сізде оқыған балдар қыздар жан болмады ғой. Сіз Садат апай, Садат апай, тыңдаватсыз ба? Басында тыныш отырған байқадыңыз ғой. Класс жетекшіміз келіп қалды, тыныш отырды бәрі. Енді мен қазір әлі тыныш отыр. Енді рұқсат беріңіз мен кішкене. Сөйлеп отыр, күліп отыр. Шыншықпен, Садат апай класс жетекшіге бәрі демеуіз бәрі. Сіз енді рұқсат беріңіз кішкене, бәрі енді қуанышты болсын. Енді қараш, бәріңіздің отбасыңызға тыныштық, амандық. Бұдан кейін енді арасын жақын қылып жаңағы 35 жылда жоқ ешкімде болмаған, бізде болды. Ол оңай емес. 35 жылда попробуй. Бәрі 15 жылда жоқ болады. Бізге 35 жылда болды. Жүк емес, біз тағы шыдап бере аламыз қылысынға жүр. Лекен енді қырғызға шыдап жүрмеген 5 жылдан кейін жоғыстар 53 жылдан кейін келсеміз де қазір. Дұрыс па? Әліқым айтатын болып қойын. Bizim басымыз болып қалықтайсың бәрі. Себебі рахмет етуған күлуге болмайды. Оңай емес ол. Қазір өзі зорға жиып алып қой өзі. Ұшақ стол боламыз екен. Енді менде жүгірдім, енді амал болмай қалар. Немелерді ауыз етіп жаңа. Кім айтады ғой? Мен досым. Махамбет. Сол сияқты десаттан болып емекте сол сияқты сондай болып қалдың көбіміз. Қыздар емейміз дос. Бөлі. Қыздар құрметті заманды құрдастар, мынау бүгінгі бас қосып отырған қуанышты күніміз екен, өте толқып тұрмын мен. Мынау Алланың басы, пенденің жолы дейді. Бәріміз өмірдің жолымен әр жерден, Алматыдан, Өзбекстаннан, Шымкенттен келіп басымыз қосылып отыр екен. Осы бүгінгі күнге басымыздың қосылып отыруына әуелі Алла себепші, соңында құрдастар себепші екен. Рахмет бұларға да. Қуанып отырмын мынау үйлеріңді көріп бәрі. Қанеді осы жерде ұралы болғанда, одан да жақсы болады деп ойлаймын. Мен жаңа айтады ғой, артынан ұлы қалса, өзі қалады дейді. Қызы қалса, ізі қалады дейді. Міне Алла ізін қалдырып отыр екен. Міне Алла бүгін осы жылы немересейді. Немересейді. Алла соған нәсіп еткізді міне. Оған да мың шүкір Аллаға. Сол осы бүгінгі бәріміздің басымыздың қосылып отырғанына қуаныштым, толқып тұрмын. Өзі болғанда одан да жақсы болар еді, Алланың бұйрығы амал жоқ. Не деймін, бәрімізде төрт көзіміз түгел болып осылай ойнап күліп жүре берейік. Немере, шөбере сүйіңдер, өмірде бала-шағаларының қызығын, рахатын көріңдер. Және де баршаңызға Алла екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Ұрпақтарыңызға да алайын. Кеш жарық, құрметті класстастар, достар, туысқандар, құтты болсын. 35 жылда кездескеніміз. Бұның негізгі басты себепкері Әлихан. Ең главный. Айтып өткенде звондап маған айтады, давайте бас қосайық, мен айтам, қыздардың өзі отырсыламыз 35 жылдықта, біз 30 жылдықта өзіміз отырғанбыз қыздар болып та.
жаңағы балдар енді не қылмады ғой, әрекет қылмады ғой, өзіміз отырайық қыздар деп. Сөйтіп қыздар болып 30 жылды өткізгенбіз. Енді басты себеп... Бізде өзі қызықты көрінеді ме? 30 өзі... Жоқ, айтып тұрмын ғой, 35-30 әрекет болады. Бізде болмаған оқиға болады. Енді ең негізгі басты себепкері бұл Әлихан қыздар отырайық деп қатты не қылды, өтініш жасады. Енді біз әйтеуір Тоқтар екеуміз соны қоштап, осылай жиылып отырмыз. Не деймін мен? Негізі бәріміз жаңа нені айтуымыз керек, бала шағамызды 5 қыз бір ұлым бар, 3 қыз тұрмысқа бердім, 6 немерем бар, өсіватқан жағдайымыз бар осылай. Мамандығым негізі кооперативный техникум бітіргенмін Ташкентте, одан кейін сауда жасадым 20 жыл бойы. Қазіргі таңда МБ компаниясында жұмыс жасаймын. Не айтсам болады, жолдасым неде демалыста қазір. Шыңқорғанда демалып жатыр. Келетұғым класстастар не айтсам екен. Өте бір қуанышта жағдайда тұрмын, кездескенімізге, көргеніме. Бізде мына мысалы Клара қазір Өзбекстанда жасап жатыр, иә? Өте мықты қазақ несінің. Айтшы Клара, қандай не? Айтшы. Қазақ мәдени орталығының төрайымы. Кандидат наук, өніп өсіп жатыр, молодец, рахмет. Ішімізден осындай қыз шығып жатыр. Фазилова Клара. Мына Әлихан, онда атағы жақсы, мықты би, асарда біздің Ерғазы, мысалы, өте мықты, жаңағы мед экспертизада неше жылдан бері жұмыс жасайды. Барсам кетпесін. Иә. Және кім бар? Тоқтаркөл, Ақбардың бастығы, мықты. Жүрсін, Ақтанұрдың бастығы, өзім білетіндерім да енді жұмыс істеу жағынан. Құрбан, сен қай жердесің? Бұл ана жаңағында құрылыс бар ғой, жаңа американдық. Енді сол жерде істедің ғой, жұмыс жасадың ғой, мықты жұмыс. Және кім бар? Сәбет мықты жаңағы не? Директор, спорт школаның директоры. Молодец. Қанша балдар тәрбиелеп шығарып жатыр? Сәкен білмейді екен. Сәкен де мықты жаңағы біздің Жетісайдың бизнесмені. Не дейін класстастар? Өстіп отырғанымызға, жиылып отырғанымызға өте қуаныштымын, өте ризамын. Тек қана осы 35 жылдықты өткізіп алдық деп не қылмаңыздар. Бұдан былайғы тойымызға араласайық, бір-біріміздің жиынымызға араласайық. Жаңағы сіз іздескен жақсы араласпа класстастар. Егер не қылсаңыздар, баяғыда мен өзім класстас іздегіштің біреуінемін. Қансыл Өзбекстанда тұрады, мен Қазақстанға тұрмысқа шықтым ғой. Қансыл мен неше рет үйіне іздеп барғам Өзбекстанда. Тоқтаркөл осы Шымкентке келген кезде мен Шымкентке өзім жасаған әлі көшіп келген жоқпын, бірақ Тоқтаркөлді қанша рет іздеп бардым. Мен Ерғазының үйіне де бардым, Әлиханның үйіне де бардым мен. Жаңағы балдар жігіттер болса да барлығын жүрсінді де іздеп тауып алдым өзім. Іздестіріп жүріп, класстастардың бәрін таптым да өзім. Не деймін, класстастар, рахмет барлықтарына. Осы жерде бас қосып отырғандарға, келмегендерге де рахмет. Олар да келеді кейінгі жолға. Тек қана жақсылық болсын. Апайымыз өніп өсе берсін. Бізге келгенде қандай едіңіз? Жап-жас, әдем едіңіз сіз. Әлі де жап-жас болып жүре беріңіз, жайнап күліп, бала шағаңыздың қызығын көріп, өсіп өне беріңіздер. Барлықтарыңызға тек той, жақсылық, денсаулық, тек қана жақсылықта кездесе берейік. Рахмет барлықтарыңызға тыңдағандарыңызға. Берекелі рахмет, бір керемет естелік болсын. Аспаңыздар. Иә.
Бәрекелді, рахмет. Сағир әпкеміз дұрыс айтып отыр. Тек қана шығып кек айту емес, бүгінгі кешіміздің, кездесуіміздің осы басты себебі өз-өзімізді жақын таныстырып, жұмыс бабымызды айтып, отбасымызды айтып, ары қарай араласуымызға ықпал жасау. Сондықтан дұрыс бастарға бастап отырсыз. Андай көп ішілмей жатыр да, содан. Сол баяғыда бір ағамыз дейді, жаңа осында кездесуге баратын болған ғой. Сөйтсе жаңа қасындағы жеңгеміз айтты, барғасын, ана достарыңды білем, біраз жыл болып көрмегенге, барғасын ал дегенге ала бермей, Құдай беріп қоймасын деп, жаңа кейде ішесің ғой. Ішпейін деп қоя салшы, сен 35 жыл болып көрмегенде деп, білем ма сенің ішкенің. Сен барып отыр дейді, ағамызда ана кісі досы келеді дейді, досым алсаңшы, кешіріп досым. Анау баяғыда мектеп бітіргеннен кейін 1-2 жыл іштімді, содан кейін ішпеймін деп жаңа. Сөйтіп анау келеді, сөйтсе бір досы біледі екен, ол кісі ішеді деп қасына барып, жүзіңізге қарасаң, жүзіңіз жылы досым. Бір жүзіңе қарасаң, бір 100 грамм алатын сияқтысың ғой деп. Сен қарама қарсы отырған жеңгемізге кемпіріне қарап, кемпірім айттың ғой біліп қояды деп, айттың ғой біліп қояды деп. Сол сияқты мына жерде бір-бірімізден жасырып отырмыз ба, емін-еркін мынау көңілді отырайық, сондықтан сіздердің құрметтеріңізді барша достарыммен ортаға биге шақырайын деп отырмын. Мына айналайын ағайын, қабақ бүгін түймеңдер. Кәдеге біздің ер азаматтар қайда, қыз келіншектерді ортаға биге сүйреңдер. Сүйреңдер, денесіне тимеңдер, бетінен қатып сүймеңдер, араласпен билеңдер. Сіздердің құрметтеріңіз ортада би кәдеге қатарынан еңішмейміз. Барша достардың бірге. Tek sarınca
parçası. Olar belkim kamalı, olar belkim tapması. Yıkallaştım makabattın parçası. Yine seni giderim şahslarım kara. Yıkallaştım makabat, bastalar bardalar. Kundi kazak yolu, karda yatak barakta. Yıkallaştım makabat, bastalar sabahta. Kundi kazak yolu, karda yatak barakta. Yıkallaştım makabat, bastalar sabahta. Kundi kazak yolu, karda yatak barakta. Yıkallaştım makabat, bastalar sabahta. Olar belkim kamalı, olar belkim takbası. Yıgal aşkım makabattın parçası. Yıgal aşkım makabattın parçası. жаңа айтып қой, әр тілектен кейін, әр келген жүйрек жауаптылығымызден кейін, мына ойындарымыз билерінде жалғасады. Сол бойынша енді мен шақырылған қонақтар тартынбай ортаға келе берсеңіздер, тағы бір ойынның реті өстір, осы тілектің алдында.
Zannelerke siz olur mu? Orada gelseniz. Bence sizler. Ben de her dasturxondan bir sizleri çağırırım. Gelip oraya iş ayıp görmeyinizdir. Және де жаңа Клара апайымыз айтады, сізді Клара апай сізді шақырып жатырмын ортаға. Бәке келіңіз. Және аға сізді Сәке келіңіздер. Және де қазір ортамыз болды. Аға келіңізші. Бүгін енді дөңге ешкім жақпай өзіміз бір тартынбай ортаға шыға берейік. Жүрмен емес, жүрменде шығып қалғанша біреусі, бірақ енді мәйгі ортаңызда. Ал енді мына құрметті қонақтар, бұл асаба жігіт бұл асаба жігіт әр дастарханнан неге шақырып жатыр демеңіздер, енді бұл кісілер жай бүгінгі достар емес, жай қонақ емес, бұл кісілер өнер жұлдыздары, Сағдат апай. Өңкей әншілерді дайындапсыз осы кезінде. Бұл кісілер өнер жұлдыздары, мен қазір сіздерге таныстырайын. Бүгін сонау мінекей алыстан ат тербетіп Россиядан әншілер келіп жатыр, Өзбекстаннан келіп жатыр, өзіміздің Қазақстаннан әншілеріміз келіп жатыр. Сонда мен таныстырайын. Енді өзіміздің Қазақстаннан таныстырайын. Өзіміздің жерлесіміз, мына Төле бидің азаматы, керемет сазгер, әнші, Нұрлан Өнербаев мырза келіп отыр. Қошеметтеріңіз болсын. Нұрлан Өнербаев! Көрдіңіздер ме? Осы кездесу кешін ұйымдастырып жүрген мінекей Әлихан ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, Тоқтарбек Зағир әпкелеріміз. Ол кісілер шақырды ғой не керек осы әншілердің бәрі. Енді сонау, ұқсап тұр енді. Сонау енді тағы да алыстан аттерлеп Россиядан Алла Борисовна Пугачева. Пугачева қасында да қошемет болсын.